Жамбыл облыстық полиция департаменті мен үкіметтік емес ұйымдар зорлық-зомбылықтың алдын алу бойынша бірлесіп жұмыс істеуге ниетті. Бүгін дәл осы жайтты ескере отырып басқосу өтті. Жиынға 15 үкіметтік емес ұйым өкілдері қатысты. Олардың қатарында Алматы қаласынан келген үкіметтік емес ұйым өкілдері де бар. Толығырақ жиыннан әріптесім жалғайды. Облыстық полиция департаменті басшысынан айтуынша, жыл басынан бері өңірде зорлық-зомбылыққа қатысты 7 қылмыс тіркеліп, 2 адам көз жұмған. Меморандумға қатысушылармен бірлесіп, полиция департаменті 300-ден астам іс-шара өткізді. Жоғары және орта оқу орындарында 2000-нан астам дәрістер, семинарлар, тренингтер және басқа да алдын алу шаралары өткізіліпті. Биылғы жылғы меморандумға бізге тағы да 2 ұлттық емес ұйымдар қосылды. Ол Тараз қаласы бойынша және Алматы қаласынан бір ұйым қосылды. Ол ұйымдармен осы 1-90-ның қорытындысы бойынша Жамбыл облысы бойынша үлкен жұмыс атқардық. Нәтижесі өте зор. Зерттелген жұмыстарды ары қарай заңдарға өзгеріс енгіземіз деген жоспарымыз бар. Енді осындай жұмыс бізде жыл бойы осы жұмыс меморандум арқасында ары қарай жалғасын табатын болады. Ең басты мақсат жаңа айтқандай осы біздің қоғамның ішінде, халықтың ішінде қылмыстарға жол бермеу. Біздің әр жанұя бақытты өмір сүрсін деген мақсатымыз. Полиция департаментімен бірлесе отырып, өткен жылы біз мына есірткі заттарын жарнамалайтын граффити жазуларды жою бойынша бірқатар профилактикалық іс-шаралар жүргізілген болатын, 700-ден астам жазбалар жойылған болатын. Сонымен қатар тұрмыстық зорлық-зомбылыққа байланысты 17 күн акциясы аясында жас отбасылар арасында түрлі байқаулар өткізілген болатын. Сонымен қатар жастар өсті орталықтарын жұмылдыра отырып, жастардың арасында жоғарғы оқу орындарында, орта арнаулы оқу орындарында профилактикалық іс-шараларды өткізген болатынбыз. Жалпы 2023 жылы осындай бағытта 1114 іс-шара өткен, биыл да сол бағытта іс-шаралар өз жалғасын табатын болады. Жастар қала тұрғындарының арасындағы қылмыстың деңгейін төмендетіп, құқықтық сауаттылықты арттыру мақсатында өткен жиын соңы меморандумға қол қоюмен тәмамдалды. Тахмина Тәліпжан, Әділжан Сайлаубеков, Әлімжан Ақпаев, 77 News.